Зур югалту. Түбәнкама шәһәре прокуроры Фалих Мустақимов вафат. Ашлыкны югалтуларсыз җыеп алырга. Рустам Миниханов Түбәнкама кырларындагы эш барышы белән танышты. Хәерле юллар. Кайтып иде балаларымда бергә сырашырасы китсен. Түбәнкамадан беренче төркем хаҗга китте. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Рустам Асадуллин, хәерле кич. Түбәнкама шәһәре прокуроры Фалих Мустақимов вафат. Татарстанның атказаган юристына 53 яш иде. Аның йөрәге 13 августка каршы төндә тибүдән туктый. 2012 елның февраленнән ул Түбәнкаманың шәһәр прокуроры. Билгеле булганча, Фалих Салих улы Түбәнкамада 5 елдан артык хезмәт куя. Эш дәверендә үзен гадел, кешелекле шәхес буларак таныта. Татарстанның атказаган юристы Фалих Мустақимов Казанның 1000 еллыгы истәлегенә медален фидакарь хезмәт өчен билгесе белән бүләкләнгән. Мәрхүм бүген Константиновка бистәсенең яңа татар зиратында җирләнде. Түбәнкама районының Кишуй елгасында 17 яшьлі кыз суға батып үлген. Кыз ұшырашып ерген егеті білен ашуланышқан, хәм күперден елгаға секірген. Ғадеттен тыш хәл орнына келген полиция қызметкерлері кызның исірі хәлді болғанлығын ашықлаған. Ол көперден елгаға ташланыған, егеті құтқарырға тіліп, оның артынан секірген. Егет ярға шыққан, ә кызны таба алмаған. Урынга килгән Әлмәт районының 7-нче зона эзләү куткару төркеме кызның гәүдәсен ярдан 2 метр ераклыкта табып алган. Кишә көндез 112 бердәм ашыгыч хезмәт номерына Төзүчеләр проспектының 6-нче Б йорт подъездында 1-нче кат тамбурында янгын турында хәбәр килеп ирешә. Урынга килгән янгын сүндерүчеләр 1-нче каттан башлап 5-нче катка кадәр баскы читлегендәге ишек һәм тәрәзәләрдән кара куе төтен чыкканын күрә. Алар килгәнче мөстәкыйль рәвештә 10 кеше эвакуацияләнә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре тикшерү барышында 2 квадрат метрда 2 бала арбасы януын ачыклый. Беренче минуттан янгынны сүндерәләр. Әммә подъезд бик каты төтен белән тулган була. 5-нче катта яшәүчеләр ярдәм сорый. Фатирлардан 3 кешене саф һавага алып чыгалар. Түбәнкама урманында күпләп ташланган сөт, кефир пакетлары табыла. Шундый күренешкә шахитлар тап була. Вакыйга урынына килгән урманчылык хезмәткәрләре белдергәнчә, алар көн күреш калдыкларын җыештырырга тиеш, азык-төлек аларга кагылмый. Хәзер күзәтчелек органы вәкилләренә әлеге мәйдан хуҗасын ачыклыйсы кала. Урманда шүп табылган очракта без үзебезнең кеше белән башта тырышабыз. Гаепле кешене табырга. Бер рәттән ул шөплектән урманны арандыру турында уйлыйбыз. Мондай очраклар күп булмый бездә. Урманнарына әйләнеп бергәндә күрүгә без үзебез инде үз көчебез белән шәйтелгән эшләрен эшләйбез. Авылда бүген эшнең бик кыз учагы. Кырда өлгергән ашлыкны югалтуларсыз җыеп алырга, малларны кышлатуга җитәрлек күләмдә азык запасы булдырырга кирәк. Булар белән бер рәттә механизаторлар алдында тагын бер мөһим бурыч тора. Ул көзге шәшү өчен җир әзерләү. Түбәнкама басуларына көндә 54 комбайн чыга. Авыл хезмәтчәннәре алдында 28 меңгә якын гектар мәйданнан бөртөклеләр һәм азык культураларын суктыру бурычы тора. Хәзер 5 меңгә якын гектардан уңыш җыеп алынган. Саннарга килгәндә 16400 тонна ипи амбарларга озатылган. Һәр гектардан 35,4 центнер уңыш чыга. Бөтен культураларда җитешкән. Көзге культуралар: арыш, бодай, арпа, борщок, даже менә рядом прикамыски хозяйствосы, борщах суктырды, 41 ситнер урожай, бик яхшы инде бу күрсәткеч. Шулай бүген көндә безнең азык әзерләү бара, параллельно, и бүген без 25 ситнер, бер шарта терлеккә 25 ситнер артык уже азык әзерләдек, ул безнең бүген инде атналетка,
Атолетке кармасмис, культуралары второй укос. Шулай бүген сүт сау. Асы тоже немаловажна ебір. Нашынды ишлер біле шығдан бетабыш. Түбән Кама қырларындағы іш барышы білен Татарстан президенті да тонышты. Рустам Миниханов еңілік қормалы оулы қызметченлері білен оралашты. Рустам Миниханов қормалы басуында ұйыштырылған күргізмедегі түрлі сорт ершешелер білен де тонышты. Савойский, как это? Инди? Савойский. А на где сайер мастерный? Детские питания, шунова на сала. Комбайншылар күзгі бүртіклі культураларын соқтыруны отын ақырына түгелерге планаштыралар. Соңынан соба анашылыған орпа ғам сұлыны ұрып жи үшлеріне кірші шеклер. Август ақырларында исе күзгі шешуге әзірлік үшлері башланашақ. Гүлен Нигматуллина, Вадим Струминский, Ринат Харасов, Интер Яңалықлары. Түбән Камыдан бірінші хожилар түркімі Мәккәге үйіл тұтты. Изге сәферге шығарға бірінші отына қола. Оларға үзәк мәшетте мақсус семинарлар ойыштырыла. Юлған нәрселер оларға Сауд Арабстанның территориясында өзіңіне нешік тұтарға турында сөйлілер. Сонларға келгенде бұйыл біздің районнан 100-ге яқын мүсілман хош қылашақ. Бұл енді біздің қиялымыз, бүтін кішінің қиялы енді кіші. Ғымырында бір тапқыр болса да барып қайтырға дейш бетінді Аллах үртіна. Дұлқынландырғыш мезгілер шотлықлы көз ешілері. Гүзел Хабибуллинна хош сәферіне тұрмыш іптәші білен бара. Бүгін оларыны изгі сәферге ұзатырға бауылары туғанлары келе. Қызларын мойларын бір ой бойына әнилері қорайшақ. Бұтан ғамәлерін өтеп, тұлысынша, сәферлері қайырлы болып, есен сау, Аллақты әлі жеңерліклерін беріп, әйленіп қойтсынлар деп олабыз енді. Экскурсия ғана болмасын еді, тұлы қош ғамәлерін қалып, қабыл қажылар болып, шоттанып, есен сау көрішіге насып болсын. Бүгін Түбән Камыдан бірінші хожилар түркімі Мәккеге юл тұтты. Изгі жерлерге барыға бірнеше отына қола оларға өзәк мәшетте мақсус семинарлар ұйыштырыла. Юлға нәрселер оларға Сауд Арабстаны территориясында өзіңні нешік тұтарға. Түп қағидалар білен Түбән Камылар тоныш. Күлі-күліп жетті, бүтіне өрін әзірледік. Бұршыласың енді, көңіл нішкәрі. Біз бүгін жібәрі, біз мұна бұл бірінші түркімні, олар шыл эконом маршрут білен, ғам туроператор Думерті Хаш, яғни өзәк мәшеттен кетелер. Шыңа көре, бұлар енді 12 кіші бізнің бүгін кеті, ғам 20-сі енді бізнің 20-ден орта, ғам келешекте де, мұна месал үшін әлі түрлі маршрутлар барай бет, олар енді өз машиналарымен кетер кетекшеклерін ола біресе. Белгілі болған шахош қылу ислам дининің биш бағанасының бірсі. Мәдді хан физик мүмкіндіклері болған хәр мүсілман ғымырында бір тапқыр хошға барыға дейш. Бұйыл Түбән Кама районынан 100-ге яқын кіші әлігі ғамәліні қылашақ. Хәммін әуіл күтіп алған минутлар. Аллах тәрі қайырлы еулар бейсін. Хошларығыз қабыл болып, есен сау шатлық білін қойтып, иде бағаларымды бірге шырашыға жасы білсін. Өзек мәшеттен мұсылманлар Қозанға юл тұта. Түнгі 12-де олар Бакуға ұшашақ, ә соңырақ енді Мәдинеге юл тұташақлар. Гүлен Нигматуллина, Максим Липин, НТР Яңалықтары. Әхәзір Татарстанда һәм шет илләрдә ғүмір үтүші милләттәшләр тұрмышындағы мөһим вақиғалар белән танышырға вақыт жетті. Иғтибарығызға Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Еш жүрші Сейда Мухаммеджанова Испанияда ұсталық класы ұздырған. Испания, Бельгия, Германия балаларын хаманы татар тілі бірләштірген. Орта деңгіз ярларындағы Бельгия татарлар ассоциациясы жәйгі лагер ұйыштырған. Вокал бойынша ұсталық класынан тыш Сейда яшташларына бұры хам жиде кәже бәті халық әкетін үйреткен сәхне ұсталығы бойынша дәрістілер берген. Көрінікілі композитор Татарстан гимна авторы Рүстем Яхинның хайкәлі 16 августа композиторның туған күнінде Қозанда ашыла. Рүстем Яхин – ұста пианист, ол тирен іштеліклі жырлар, фортепиано үшін әстерлер авторы. Хазір Рүстем Яхин фортепиано әстерлері татар пианистлары репертуарының алтын фондын дәшкілейді.
Оршадан Муртазиннар ғойлесі үлкілен бейгіде жиңуші деп табылған. Олар Идел бойының оңышлы ғойлесі бейгісінде ғойле шығылы номинациясында жиңуші деп табылған. Тізден олар Мәскеуге ел ғойлесі 2017 үлкілен онлайн бейгісі жиңушілерін бүлекле утантанасына барашақ. Кешке жидеде яңалықлар топшыруының рус тіліндегі шығарылышын қорарға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әміне шулар, мен Рустам Асадуллин сыны білен келесі ұшырашуларға қадар сабылашам. Исен, имен болығыз. Августа Түбен Камада айзышан бұлтлы күн. Күндіз температура 25, түнлі 11 градусқа қадар жылы болашақ. Жел күн яқтан секундына 2 метр тезлікке қадар. Атына башына да шондой қауа шартлары вағдайты синоптиклар.